Ұлттық университеттердің жұмысы көңіл көншітпейді. Соңғы 14 жылда оларға бөлінген қаржы 14 есеге артқан, бірақ 9 ұлттық оқу ордасынан алға адымдап ілгерілеу байқалмайды. Бұл туралы бүгін республикалық тамыз педагогикалық кеңесінде премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Ол жоғары оқу орны мен колледжді бітірген студенттердің 37% жұмысқа орналаспайтынын қадап айтты. Елімізде қосымша білім беру жүйесіне оқушылардың 25% ғана тартылған екен. Сапарбаев түйткілді мәселелерін түйінін тез арада тарқатуды білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіповке тапсырды. Мемлекеттік грантпен бітіргендердің 57% ғана жұмысқа орналасады. Бұл көрсеткіш кемі 99% болуы тиіс. Бұл күн тәртібінде тұрған басты мәселелердің бірі. Жоғары оқу орындары мен колледж басшылары қаперіне алсын. Қазір министрлік осы мәселе бойынша жұмыс жасауда. Бұл жүйені түбегейлі өзгертеміз.